ақпанның 15-і халықаралық онкология ауруына шалдыққан балалар күні. Әлемнің 40-тан астам елінде маңызға ие бұл күнді ана мен бала ұлттық ғылыми орталығы да атап өтті. Осы шара кезінде аты жаман ауруды жеңген балалар өз қатарларына науқаспен күресу тәсілдері мен жасымаудың жолдарын үйретті. Мамандардың айтуынша, дертке шалдыққан балалардың айығып кетуіне мұндай кездесулер оң әсер береді. Айта кетейік, елімізде статистика бойынша жыл сайын 700 балаға қатерлі ауру диагнозы қойылса, олардың 55% дерттерінен айығып, сау балалар қатарына қосылған. Лейкемия ауруымен 2012 жылы мен анықтаған болатын. Содан бері біз 6 ай бойы ем қабылдап, осы ана мен бала центрінің арқасында, дәрігерлердің арқасында осы ауруды жеңіп шықты. Жалпы осы ауру ауырған кезде 5 жылдан кейін, 5 жыл бойы ремиссия болса, 5 жылдан кейін учеттан шығарады.